Хабар арнасының тілшілері әзірлеген жаңалықтарды мен таныс болыңыздар. Студияда Мөлдір Доспаева, армысыздар. Алматы Бішкек тас жолында екі көлік соқтығысып, үш адам мерт болды. Тағы жеті азамат жарақат алған. Белгілі болғандай, бір жүргізушінің жолда көз ілініп кетіп, қарама-қарсы бағытқа шығып кеткен. Екінші көлік жүргізушісі апаттың алдын алу үшін жол жиегіне бұрыла берген сәтте өзге темір тұлпарды қағады. Салдарынан қос машинаның сау тамтығы қалмаған. Алматыда үш жаяу жүргіншіні қағып кеткен күдікті ұсталып, уақытша ұстау изоляторына қамалды. Ішкі істер департаментінің хабарлауынша, күдікті 1995 жылы Алматы облысы Еңбекші Қазақ ауданында туған азамат. Оған адам өлтіруге оқталды деген айып тағылғандықтан 7 жылдан астам мерзімге бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Еске сала кетейік, кеше таңғы сағат 5-те Алматы қаласы Гагарин көшесінің бойында екі кафеден шыққан жастардың арасында жанжал туып, төбелес құласқан. Бет бұзысып, жаға жыртысумен шектелмеген жастардың бір тобы қарсыластарын көлікпен қасақана соққан. Абырой болғанда кісі өлімі жоқ. Басы жарылып, миы шайқалған және аяқ қол зақымданған үш азамат қазір тиісті ем қабылдауда. Ақтөбе облысының 162 тұрғыны бизнестің жол картасы бағдарламасы аясында берілетін мемлекеттік гранттан үмітті. Өңірде болашақ кәсіпкерлердің жоспарын іріктеу бойынша конкурстық комиссия отырысы өтті. Облыс орталығы мен барлық аудандардан құны 390 миллион теңге болатын бизнес жоба түскен. Жобалардың 70% ауылдық жерлерде іске асырылады. Үміткерлер арасында зейнеткерлер, көпбалалы аналар, мүмкіндігі шектеулі жандар да бар. Болашақ кәсіпкерлер этноауыл ұйымдастырып, былғардан жасалған бұйымдар өндірісін ашуды, алма бағын өсіруді және қымыз өндірісін іске қосуды ұсынып отыр. Бұл бастамаларды қолдауға бюджеттен 61 миллион теңге қарастырылған. Бизнес жобам тігінге оқыту орталығын ашу. Бұл жоба бойынша тігінге ынтасы бар қыз келіншектерді, оқушыларды мен тігінге үйреткім келеді. Бизнесті жаңадан бастадым. Негізінен осы уақытқа шейін мұғалім болдым. 3 миллион көлемінде грант керек. Соны жүзеге асырамын ары қарай, ұтып алсам. Бақытты отбасы бағдарламасы аясында биыл 6000 қазақстандық баспаналы болады деп жоспарланған. Жобаны жүзеге асыруға қазынадан 50 миллиард теңге бөлінеді. Қазірдің өзінде 4000-нан астам азамат бағдарламаға қатысуға өтініш берген. Несие неше жылға, қанша пайыздық үстемемен беріледі? Бағдарламаның тиімділігі неде? Қатысушыларға қандай талаптар қойылады? Бұл туралы Бірлік Берікұлы баяндайды. Осы биыл жылда қол жеткізгеніміз. Сіздер әлденде іш нәрсе жоқ, дегенмен ең бастысы баспана. Бұл Еркінбек Абуовтың жаңа қонысы. Бақытты отбасы бағдарламасы аясында баспана кілтін бүгін алды. Алғашқы общежитиеде тұрдық. Сосын мына қаланың іргесінде Лесная Поляна көптен бері жалдап тұрып келдік осы оқиын. Сонымен осы программа бағдарлама шыққан кезде құлақта болдық та, жаңалықтардан естіп, сразу алғашқы күтіп жүріп, өтінішімізді білдірдік. Мұны тура бір айдан аса сәл, 22-сі осы баспанаға жетіп болдық. Осы кейіпкер секілді сізде баспаналы бола аласыз. Түптеп келгенде бағдарлама мұқым республиканы қамтиды. Егер өтініш берген отбасы мысалға 6 миллион теңге несие алса, оның айлық табысы 56850 теңгеден асуы керек. Алғашқы 8 жыл ай сайынғы төлем 31600 теңге болады. Қалған 11 жыл борышкер 18898 теңгеден төлейді. Ал отбасы 9 миллион теңге несие алса, бір айлық кірісі кемі 72650 теңге болуы шарт. Көптеген жағдайда алғашқы жарнасы 10%-дан басталады. Ол салымшының немесе несие алушының өзінің тіке өтінішіне байланысты. Бүгінгі таңдағы жылдық пайызы 2%. Енді банктің шарттарын атайық. Біріншіден Қазақстан азаматы болуыңыз керек. Тұрақты жұмысыңыз, соның ішінде соңғы 6 айдағы жалақыңыз тексеріледі. Оның көлемі әлгінде айтқанымыздай отбасының бір мүшесін есептегенде 42500 теңгеден аспауы қажет. Сосын тұрғын үй кезегінде тұруыңыз шарт. Ал толық емес отбасылардың ажырасқанына кемі 3 жыл болуы керек. Естеріңізде ме, қайсы бір мемлекеттік көмекке қол жеткізу үшін кей отбасылар шартты түрде ажырасуға дейін бармап беді. Бұл сондай айла шарғының жолын кесудің қамы. Табыс көзі төмен әлеуметтік халқымызға арналған бақытты отбасы бағдарламасы бүгінде шынымен де көптеген
жағдайы төмен отбасыларға көмек беруде. Соның ішінде жоспарымыз бойынша жылдың соңына шейін 6000 жанұя өз пәтерінде болады деген болжамдамыз. Бүгінде 4225 адам өзінің арызын тапсырды. Оның ішіндегі 1323 адам бүгіндегі несе алуға болады деген мақұлданымын алып өз үйлерін іздеуде. Жалпы жоба аясында биылдың өзінде 6000 қазақстандық баспаналы болады деп жоспарланған. Бұл үшін қазынадан 50 миллиард теңге бөлінгенін жоғарыда айттық. Бағдарлама ең белсенді жүзеге асып жатқан өңірлер Нұр-Сұлтан қаласы мен Ақтөбе және Алматы облыстары. Бірлік Берікұлы, Әліби Ерел, хабар. Ақтаудағы екінші деңгейлі банк ғимаратында өзін-өзі қызмет көрсету бұрышы ашылды. Бұған дейін тұрғындар түрлі анықтамалар үшін халыққа қызмет көрсету орталығына баратын. Ендігі кезекте қажетті құжаттар мен 60-тан астам электронды қызмет түрлерін бір жерден тегін алуға мүмкіндік туды. Бастама авторы еліміздің мемлекеттік қызмет істері агенттігінің аймақтық департаменті. Уәкілетті органның араласуымен дәл осындай жоба жуырда сауда орталығында жүзеге асқан еді. Қазіргі уақытта электронды кілті бар азамат мекенжай және зейнетақы аударымы туралы анықтамалар мен несие тарихын еш кедергісіз алып жатыр. Мемлекет басшысының біздің алдымызға қойған үлкен талабы бар, ол халықтың электронды қызметтерді алу қабілетін ұлғайту және оларды оқыту мәселесі. Міне сол бойынша біздер осындай бастама көтеріп, оны жеке кәсіпкерлік субъектілердің басшылары да қолдап жатыр. Осы жерде маман отыр, түсіндіріп айтып береді. Үйден шықпай-ақ егов портал арқылы қандай жолдары бар алудың, соның барлығын үйретіп береді. Жахан жаңалықтары. Индонезия астанасы Джакартада Калимантан аралының оңтүстік шығыс бөлігіне көшіріледі. Бұл туралы мемлекет басшысы Джоко Видодо мәлім етті. Оған шамамен 32 миллиард ақш доллары жұмсалады деген жоспар бар. Негізгі жұмыстар 2021 жылы басталады. Индонезияның ұлттық даму және жоспарлау министрінің хабарлауынша 2024 жылға қарай үкімет жаңа астанаға көшеді. Грузиялық ауыр атлет әлемдік рекорд орнатты. Георгий Растамашвили Батуми портында құтқарушы кемені бір саусағымен қозғалтты. Оны қозғалтып қана қоймай, 5 метрге дейін сүйреген. Баржаның салмағы 200 тонна. Бұл оқиға Гиннес рекордтары кітабына енуге жіберіледі. 29 жастағы Георгий Растамашвили бұған дейінде ауыр атлетикадан әлемдік рекордтардың авторы және 15-ші жылы рекордсмендер кубогының жеңімпазы атанған. Ел жаңалықтары. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында Шығыс Қазақстан облысының Самар ауылында қазақтың бас ақыны Абайға ескерткіш қойылды. Тұғырмен қоса есептегенде биіктігі 7 метр болатын ескерткішті өңірге танымал мүсінші Әлібек Шоқанов жасаған. Маңай абаттандырылған Абай алаңында оқушылар ойшыл ақынның мұраларын мәнерлеп оқудан сайысқа түсіп оза шапқандар марапатталды. Алла тағалам бізге бақыт берсін, береке берсін, ел іргесі тыныш болсын. Абайдан үйреніп, Абайдан оқып, Абайдың философиясын жастарым кеудесіне түйіп, осы Абайдай жастар болса екен деп тілеймін. Я очень рада, что в нашем селе открыли памятник Абай. Ауылымызда Абай атамыздың ескерткіші ашылып жатқанына қуаныштымыз. Біз жас ұрпақ данышпан ақынның өлеңдері мен әндерін сүйіп орындаймыз. Абай жолы адамзаттың бәрін бауырым деп сүюге шақыратын ізгілік жолы. «Такси» фильмінде басты рөлді сомдаған танымал француз актері Сами Насери Абайдың 175 жылдығына орай ұйымдастырылған эстафетаны қабыл алып, қазақтың ұлы ақынының өлеңін оқыды. Сами Насериге эстафетаны Қазақстанның Франциядағы елшісінің кеңесшісі мұрагер Сауранбаев жолдаған. Актер ұлы ақынның «Сағаттың шықылдағы емес ермек» атты өлеңін француз тілінде жатқа оқып, видеосын әлеуметтік желіде жариялаған. Актер Абай өлеңдерінен үзінді оқу эстафетасын Геннадий Головкинге жолдады. Еске сала кетсек, қазақтың ұлы ақыны Абай өлеңдерінен үзінді оқу эстафетасын ең алғаш мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевқа 9 жасар ләйлім жолдаған еді. Әзірге осы, келесі эфирде жүздескенше.